Иран елмен Еуразиялық экономикалық одағы арасындағы еркін сауда аймағын құру туралы келісім ағымдағы жылдың соңына қарай күшіне енуі мүмкін. Петербурда өткен форумда одақтың экономикалық кеңестегі алқа мүшесі Вероника Никишина мен Иранның ақпарат және коммуникациялар министрі Махмуд Ваези осы мәселені талқылады. Мамандардың ұйғарымынша аталмыш елмен одағы арасындағы келісім Еуразиялық одаққа мүше елдердегі экспорт көлемін 73%-ға дейін өсіруі мүмкін. Жалпы тасымалданатын тауардың 81% ауыл шаруашылығы емес өнімдері болмақ. Айта кетейік, бүгінгі таңда одаққа мүше елдер Иранға бидай, арпа, жүгері, өсімдік майын, ауыр жүк көлігін, орман шаруашылығы материалдары мен қағаз және болат металын тасымалдайды.